ал кесипші жасау үшін берген мынандай жер мынандай жер мынандай деп саламатсыз. Сіздер бүйтіп айтпайтын керек емес. Как раз әкім бар, акиматтан келдім, посылкамды алып. Сосын ана кімге Гарфилд Тулишке жағдайды айттым. Сосын арыздар әлі жүріп жатыр, тоқтамайды. Мына кісі мені заңсыз жұмыстан қуып жіберді. Заңсыз. Өзі жұмыста 2 күннің бірінде болмайды. Аязды күні кешігіп келеді жұмысқа. Балаларды таңертең бұрын Асемолдан ертемен қарсылап алатын еді. Бұл кісі бірде-бір балаларды қарсылап алған жоқ. Жұмысқа келмейді. Сосын өзіне выговор берейін десем, сен выговор бере алмайсың дейді. Сіз бере аласыз ғой да? Жоқ, вышестоящий орган бар. Мына аларып қарап отыр, қараңызшы, көзі жаман. Адам сүйкімсіз ғой. Заң бұзып мені боқтады, еще мені айтады, сен түс қайта жұмысқа. Мен ана көгерген кабинетте отырмын, дымқыл иіс шығады. Мені қараңызшы, дегенше түтіннің иісі бұрқып тұр ғой. Қараңызшы, темекінің иісі. Мүмкін емес, шақырады, темекінің иісі. Кейде бұдан коридорға дейін бурап тұрады. Прям шылымқор, өте шылымқор. Кабинет, мені маған берген кабинет талапқа сай келмейді. Анандай көгерген дымқыл сыр иіс шығады. Сосын суда жоқ, мен үйден су тасып жүретін, онсыз да компьютерімді арқалап жүрем. Мен жұмыс орнымда компьютер, принтер, ештеңе жоқ. Өте сондай қолайсыз жағдайда. Сосын коллективті менен шететіп, бірен-саран кісі бар, қалай мен жағдайымды білуге келетін. Мына кісі, сосын мына кісінің жұбайы, сосын тағы бір кісі болды. Қалғанын бәрін менен шететіп сады. Жұмыстан шетет, көбін балаларды да менен маған қарсы айдап салды. Менімен араласатын бірнеше балдар бар. Олармен мен жұмыстанып жүрмін. Бұлай жалпы балалардың тәртібін қадағалап жүрмін. Қиын балалармен де жұмыстанып, олардың жақсы жағын көруге тырысып, солай жаман жағы болса участковыймен жұмыстанып жүрмін. Оның барлығын бір нетіп қиындатып атқан ештеңем жоқ. Мектепте құқық бұзушылық, заң бұзушылық өте көп. Балаларға ана мертвые души сабақ береді. Басқа мектепте мұғалімдер жазып қойған, олар сабаққа келмейді, онлайн байланысқа шықпайды. Балалар Free Fire, YouTube ойнап отырады. Сосын былтыр ақ жылы бітіріп кеткен балалар сабақтың үстінде видеосвязьда отырады. Себебі сыныпта мұғалім болмайды. Мен кірем, балалармен жұмыстанам, дәптерін асырып, кішкене көңілдерін көтеріп, әңгімелер айтып, балалармен жұмыстанып. Өйткені 9-шы сынып, выпускной сынып, арыздар жүріп жатыр. Осының бәрін сізге айтып жатқан себебім, бұдан да басқа нелер көп, заң бұзушылықтар, былтырғы оқиғалар бар, маған жасалған буллингтер бар. Былтыр оқушымен болған оқиғаны мен дәлелдеп шықтым. Ол рас болған оқиға екенін, нелер бар, ақпараттар бар. Бұл кісілер, мына кісі Зейнетте жұмыс орнын босатпай отыр. Зейнетте маған айтады, сағат жоқ дейді. Өзі бастауышта сағат береді. Қалтасына сыймай біреуге жазып қояды. Ол біреуден қолма-қол ақша алады. Бұл таза сыбайлас жемқорлық. Және де мені әдеп кодексін бұзды дейді. Мен ешқашан әдеп кодексін бұзған жоқпын. Мен мұғалімдерге тіке айтамын, сенің мына киімің жүріс-тұрысың дұрыс емес. Мына кісі тамыз айында джинсы шалбар балшық тиген бә, қыртыс, бірнеше рет бреджеймен жүрді, қыртыс. Менде фотолар бар. Және де балаларға май шелпек таратады. Мен сыныбымда болған жалпы. Сабақ үстінде санитарлық нормаға сәйкес келмейді, май шелпек таратып жүрді. Және де оның кабинетінде жат діни кітап жатты. Және оның кабинетінде Қытай әліппесі ілініп тұр. Мейлі ол қандай жазу, ол бізге түсінікті болу керек. Біз Қазақстанда мемлекеттік тіл
бірінші орында тұру керек. Мемлекеттік не қайда қарасаң да мен мемлекеттік тілді көру керекпін. Ол Қытай әліппесі, бұл онда Қытайға барып өмір сүрсін. Қытайдың туын көтерсін. Соның байрағын көтерсін, соның көкірегін көтерсін. Неге ол Қытай әліппесі оның кабинетінде тұрады? Бұл жөнсіздік қой. Және де мына тәрбиесі меңгеруші. Қазақ тіліне тырысып жүр. Бірақ ол кісінің жеке заң бұзушылықтары, оны кейін басқа кезде айтамын. Жалпы басты заң бұзушылар осы екеуі, басты қылмыскерлер осы екеуі. Сотқа осыларды сүйреміз. Арыз жазулы, Астанадан келеді, арыз тоқтамайды. Мына кісінің көзқарасы түсінікті. Бұл кісінің артында басқа кісілер тұруы мүмкін. Сондықтан бұны егжей-тегжейлі тексеру керек. Керек болса кәдімгі мықты мамандармен деструктивті ағымдар бар ма, артында басқа нелер бар ма, соның барлығын егжей-тегжейлі осы екі кісіні тексеру керек. Мен бұлардан күмәнданам. Бұлар балаларға қауіпті. Себебі балалармен оқыс оқиғалар көп болып жатыр. Ана қиын балаға бұлар көмек бермейді. Бұлар бұрышта оны тықпаштап, одан сайын ашуландырып, ашуын басуға тырыспайды. Білесіз ғой қиын бала кім екенін, Мектепте бір ғана қиын бала бар. Сол баланы одан сайын ашуын келтіріп, оны одан сайын құтыртып, жөнделмейтін бала болмайды. Бала, ол қашанда бала, оның миымен жұмыстану керек. Оны одан сайын азғындырған, менде онымен жұмыстанған жұмыстар бар, керемет. Баланың көңілді, тәртіпті, әдемі тұрған көріністері бар. Бірақ та баланың мына есікті есіктің несі істемейді, ұстағышы жоғар жақтағы. Оны кім сындырды? Сол қиын бала сындырды. Неге сындырды? Сынып жетекшісі оған қысым көрсетті. Жаңа жылда қысым көрсетті. Бала үйіне сыйлығын алмай, жаңа жылға қатыспай кетіп қалды. Міне, Жасұлан, сізбен әрқашан байланыстамын. Қыркүйекте де сіз маған ешқандай бір қарсы шыққан жоқсыз. Балалар онлайн сабақ өтпей жатыр дегенде, сіздің арқаңызда балаларға онлайн болса да сабақтар қосылды. Біліп жатырмын, мына кейбір сыныпта өтіп жатыр, сыныптар онлайн бар, бірақ барлық сабақ өтіп жатқан жоқ. Сіздің арқаңызда мұғалімдер табылды онлайн алыстан. Бір мұғалім, Новенкийдің бір мұғалімі сол адал еңбегін атқарып жүрген. Әрқашан келеді. Сол 15 қыркүйектен бастап, оған дейін математика болған жоқ. Әрқашан келеді, сабағын береді, көрініп тұр білікті маман екені. Сол Новенкийдан келетін мықты исследователь деген зерттеуші маман бар. Міне сол қалғандарын көзім көрінгенде жоқ. Балалар бос отырады. Және мына тек қана 3-4 сабағын байқадым. Мына 7-ші сыныпта онлайн сабақ өтіп жатты. Міне осылар. Жалпы сағат жетеді, маған да жетеді, сізге де жетеді, келем деген кісіге де жетеді. Бірақ сағат қайда? Бір кісінің қалтасына тығылады. Бір кісінің қалтасына сыймай жатса, бір кісіге айтады, сағат жоқ. Бастауыштың мұғаліміне, менің даусымды бұзбаңыз. Бастауыштың мұғаліміне 5-ші сыныпты беріп қояды сабақты. Маған айтады, сенде сабақ жоқ, сағат жоқ дейді. Мен былтыр 4-ті бітірдім, 4-ші сыныпты шығардым. Сол 4-ші сыныпқа бастауыштың мұғаліміне сағат беріп қояды. Ал маған айтады, сағат жоқ дейді. Бұл жеке көрушілік қой, жеке көзқарас. Бұның астарын зерттеу керек. Бұл деструктивті әдіс. Себебі бастауыштың басқа мұғаліміне физкультура береді, жүгіре алмайтын, денсаулығы бар, давлениесі көтерілетін, қан қысымы жоғары, сахарный диабет болар мүмкін. Сондай түрлі аурулармен ауыратын адамға дене тәрбиесі сағаттарын береді. Ал мына кісі внештатный, қалай?
внештатный сотрудник міне Мұхамбет Марадыш деген керемет маман ауылға қанша медаль, диплом алып келіп жатыр. Дұрыстап сағат да бермейсіңдер. Қанша диплом, ауылдың атағын шығарып келгелі бір демалғанын көрген жоқпын. Қанша шара өткізді. Бүткіл шараны осы кісі әйелімен атқарып жатыр. Көрер көз жоқ. Внештатный жаңа жылда кезекші қылып қояды түнде мұғалімдерді. Мұғалім сізге күзетші ме? Мұғалім мысалға әйел адамдар, мысалға олардың қауіпсіздігін кім қорғайды? Олар түнде ауылды күзету ит па? Сізді мұнда директор қылып кім әкелді? Кім тұр артыңызда? Күлкіңізді быт-жытын шығарайын ба? Намаз оқитындарға сабақ беруге бола ма? Намаз оқитындарға сабақ беруге болады. Дінді қатыстырмаңыз. Дін ол біздің ата дініміз. Діннен қашуға болмайды. Бірақ деструктивті әдістер болса, оны заңмен қудаланады. Кез келген экстремистік әдіс заңмен қудаланады. Және сіздің міне көрдіңіз ба, сіз ұстазға көзіңізде бір мейірім жоқ. Әкімнің көзіне қарашы, әкім сияқты. Ұсқылына қарашы, әкім сияқты. Сіздің көзіңізге қарашы, аларып тұрсыз. Ешқандай ұстазға деген мейірім жоқ. Мен мұны қандай документ алып келдім, қазір әкімге мақтанам. Сізге жоқ. Өткен сіздің ешқандай сүйкім ұстазға деген бір жылы көз қарасыңыз да жоқ. Балаларға ешқашан күліп қараған жоқсыз. Бір бастық болып өтіп баратасыз. Сізге не, бәрі міндетті ме? Не істеп соншама? Президенттің өзі олай шалқаймайды. Сіз кімсіз шалқаятын? Мен керек болса 4 сағат, керек болса 5 сағат сөйлеймін. Туғанынан осылай сөйлетіп қойған. Мен деген Беріштің қызымын, білесіз ба? Мен кіндік маман кім, білесіз ба? Мен Гарифолла Төлешке айттым. Жоқ, Гарифолла Төлеш ол бас маман қой. Таңмен келіңіз. Сізге, жақсы. Сізге айттым, міне. Сапарға кетіп жатқан ауданға. Иә. Жоқ, мен келе беретін, мен сіздерге не итпін ба? Жүгірмек. Таңмен келіңіз, мен өз-өзімді осы, мысалға маған стресс, өз-өзімді қалыпқа келтіру керекпін. Өз-өзімді қалыпқа келтіру, маған демалу керек. Сосын келесі жұмадан бастап, келесі дүйсенбі келем сізге. Дүйсенбі келем. Маған мына кісі кеше маған қандай қысым көрсетеді. Міне бетін көріңіз, аларған қылмыскер, аларған қылмыскер, аларған қылмыскер.